ал керек болса. Қолдауымыз керек. Қырғыз депутаты Украинамен соғыста Ресейге көмектесуді ұсынды. Жогорку кенеш отырысында бүтін Қырғызстан парламенттік фракциясының жетекшісі Исхақ Масалиев осылай деді. Жоғарғы кеңес отырысында бүтін Қырғызстан парламенттік фракциясының жетекшісі Исхақ Масалиев Қырғызстанның Украинамен қақтығыста Ресейге қолдау көрсету қажеттілігі туралы мәселені көтерді. Екі жыл бойы екі ел Ресей Федерациясы мен Украина арасындағы, егер ашық айтсақ, соғыс жүріп жатыр. Соңғы уақытқа дейін бұл біздің одақтасымыз Ресейдің ішкі мәселесі болды. Бізде бейтарап позиция болды. Бірақ тамыздан бастап Ресейдің 15 облысында бомба жарылып, зымырандар ұшып жатыр. Біздің миллионға жуық азаматымыз сол жерде жұмыс істейтіні мені алаңдатады. Екіншісі, Ресеймен ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұжымы бойынша одақтаспыз. Қауіпсіздік кеңесінің мүшесі ретінде спикерге жүгінемін. Біз мәселені терең зерттеп, тиісті шешім қабылдауымыз керек. Біз қандай формада көмек көрсете алатынымызды қарастыруымыз керек. Тиісті комитеттер мемлекеттік думамен байланысып, мәселені пысықтай алады. Менің ойымша, біз қолдауымыз керек, дейді депутаты. Ол сондай-ақ ұлттық банктің ресейлік банктермен ынтымақтастықты тоқтату туралы ұсынысына наразы болып, оны Ресейге қарсы әрекет деп санауға болатынын атап өтті. Кейінірек 24 КГ арнасына берген сұхбатында Исхақ Масалиев Қырғызстан Ресейге Украинамен қақтығыста қандай қолдау көрсету керек екенін пысықтау керек деді. Және неліктен бұлай айтқанының себебін тағы да бір рет айтып тоқталды. Қолдау формасы әртүрлі болады. Әйтпесе, бізден санкцияларды орындау талап етіледі. Яғни, Европа одағы мен Америка санкциялар енгізеді. Содан кейін біз оларды орындауға міндеттіміз. Біз бұл операция үшін жауап бермейміз. Менің ойымша, біздің жалғыз стратегиялық одақтасымыз Ресей. Ең басты дәлел, 1 миллион азамат сонда жұмыс істейді, деді Масалиев. Ол сондай-ақ, Алмазбек Атамбаевтың өз уақытында америкалық әскери базаны Қырғызстаннан шығарғанына ризашылығын білдіріп, қазіргі қақтығыста оның қатысуы айтарлықтай әсер етуі мүмкін екенін атап өтті. Құрметті көрермендер, мынаған не дейсіздер? Менің ойымша, бұл құлдық сананың бір көрінісі секілді. Сіздердің пікірлеріңізді күтемін.